başlarsan Bundan Mustafa'nın olduğu gibi bir kitaplarında var mı? Zırtlarla saçlar, kirişimi kopar, cüzdür gibi buluruz mu? Bu bizim tavırına bar, ama yemek gibi sağ bir gün. Bunlar varsa bir kitap çıkaramız olur. Yılda stoklar mı yiyorsunuz? Ye, ye, gel bir boşuna. Yeke biz buraya çıkaramız. Ağız altın bacım olsun. Бүгін мамайы мектеп қарағаш қаласы деп мына біздің ауыл мектебі осы сары енді осы екеуміз бір монография шығарамыз ба алаш партиясының мүшесі ақындаған оқушылардың қолөнері ана сіз менің ғылыми жобалар жөніндегі орынбасары сәлеметсіздер ма прям буквально сегодня фейсбукқа салдым ата аналардың сыныптар жоқ ата ана мен оқушымен қазір жетпей жатыр ғой ондай керемет айтпай көрмесін айтпай ақ қой дедім сол болдым келемін деп еді ол кісі мына балдардың жасаған қолөнерлері бүгін ана үстіндегі домбырбаға сұратып жатыр осыны соған барамыз түстен кейін түстен кейін 29 күн оларда менің бір лекциям тұр сол емес пе екеуміздің ақселеу шидебекті зерттеп отырмыз екі класспен жалпы екі мен алтыншы кісінің шкалабұл кісіге ана көшесін шаңырақ жобасы бойынша назарбаев мектебінің шаңырақ жобасы қарағандыда көшесі 19 жоба бар жетпей жіберсе иә служба берсе болады балалар соны бірін анықтап көр шаңырақ ана жобасы бойынша жаңағы елдосын енді жеңіп алды ғой ясизан сөйлеттің есімде керемет екен мынау заманауи допросник жасап қойдық балалар жоқ ақжерке сіздердің журналдарыңыз ғой мен бір келгенде осыдан интервью алған баяғыда балалар ақжерке мына жердің өздерінің кітаптарын оқып қай жеріне әкеліп қойып отыр балалар өздерінекіекен әлихан бөкейхан зерттеп отыр 3-5 үш әжеті сол сыныптар жасаған жұмыстарын айнұр жапарқұлова деген өзі 19 жобаның әрқайсысында өзінде ұраны бар тиісті есте болады әр жобаның өзіндік ұраны бар түсіріп аласың ба бұландары ана ұраны басқа мына ұраны қара жүсіпбек елебековті бұл кісі көп зерттейтін мынаны мынаның ұрандарын бөлек жасау керек тұр өздеріңіз ойлап таптыңдар да 19 жоба басқа мектептерде мен мынау ұрандарды көрген жоқпын методист келесі келесі жылы сізді қосамыз алла қаласа біздің жанымыз конечно ұраны көрмейсіз бе алынбас асу басқанымыз биікке қадам бастарымыз қайрат ағамыз секілді қайратқа толы жастарымыз көрдіңіз ба мынандай барьер жасап өздерінің ұрандары бар өткенде кездестім осы кісімен ауырып жүр екен жасы кетіп қалды ғой
Мәди бәкей бұл. Ал керек бұл. Мәді ұмаларын болын жасақ бұл. Ағасын жасақ бұл. Сіздер жасақ бұл. Сіздер шаңырақтарыңызда тұлғалар есімдерін беріп, сол жасы. Біз майға дейін әлі жасалар. Қарқалдар ескертіп. Қарқалдар ескертіп, мен алдан бармын бұған. Ең адам болсын, ең адам болсын, ең адам болсын. Онда мектебімізді әкімен замакеммен кездескенде ауылдардан түскен осы мектеп болған, сол мектепке жағдай жасау керек. Сіз сол мектепті бітірдіңіз ба дейді маған жоқ. Жаңа жұма бекташен зерттелмей жүрді. Өмірдің соңғы өзімізді Шымкент тағайтыс болды. Иә, Шымкент тағайтыс. Шымкентте жай қызметпен оқып тұр. Заборды бергізіп қой. Қошақ беріңіз де? Бірден бірі де бағандыр қазақтың кісі. Сол айтады, жаңа заборды салып бітпей қойды. Январ болды, желтоқсан болды, әрі біткен жоқ. Сосын мен сотқа бердім. Сосын айтады, мен Жұмабек Тәшеновтің ұрпағымын. Мен ондай болса не істеймін? Мен сосын айттым, Жұмабек Тәшенов облыстарды аман алып тұрған қошақ. Сен бір заборды қошақ. Мәксінің атында тапарда бешіп бәрді, бақтар салысып. Мәксіға салып. Біз ұрғанымыз тарихты қаруы еттіп, кері кетіп болған жақтың өзінің ұрашан. Бақ қалған болған ұрғанымыз қалсы мақтада қазақ үшін құрдала ұрғанымызды бізді. Бір мектепте ұрғандай баннерден мен ұран көрбетіп қалып. Баннер бар, бірақ баннер нәрсі қалып. Жоқ, баннер бар. Бұл да Thank you.
бұл конференциямыз аяғына жетті. Қазір нәтижелерін сіздерге таныстыратын боламыз. Ең бірінші марапаттау үшін ортаға комиссия мүшесі Қуат Қалымұлын ортаға шақырамыз. Құрметті бүгінгі конкурсқа қатысушылар, құрметті оқушылар, сіздер бүгін осы біздің аудандағы қарашанда Әлихан Бөкейхан атындағы 76-шы орта мектепте, Алдыөзі беретін орта мектепте Алаш Әлихан мұрасы тақырыбында үлкен ғылыми жобалар байқауы өтіп жатыр. Мынау осы бүгінгі іс-шара үлкен жоғары деңгейде дайындықпен ұйымдастырылған. Сондықтан біз осы қатысушылардың атынан Әлихан Бөкейхан атындағы нөмір 76-шы орта мектептің директоры Мартбек Қайыргенұлына, осы мектептің ұстаздарына алғысымызды білдіреміз. Өте жақсы ұйымдастырылған жоғары деңгейімен өтті. Енді уақытты созбай, бүгінгі жаңа біздің бағытымыз бірінші бағыт болды. Сол бірінші бағыт бойынша жеткен жетістіктерімізді осы оқушыларымызды марапаттауға рұқсат етіңіздер. Бірінші, Алашорда Әлихан Бөкейхан және заманауи идеялар қалалық зерттеу жұмыстары мен шығармашылық жобалар байқауына белсене қатысқан үшін нөмір 58-ші жалпы білім беретін орта мектептің оқушысы Минбаева Нұрдана Түркелова марапатталады. Жетекшісі Келесбаева Шахрат алғыспен марапатталады. Осындай алдындағы алғыспен нөмір 28-ші жалпы білім беретін орта мектептің оқушысы Егінбаев Абзал жетекшісі Тарбаева әкеп айрапты. Осындай алғыспен атындағы нөмір 12-ші жалпы білім беретін орта мектептің оқушылары Құлыбай Ақкөз, Әділбек Ерасыл марапатталады. Жетекші етесі Ақкөз. Осындай алғыспен нөмір 61-ші жалпы білім беретін орта мектептің оқушылары Сұра Айгерім Шәдәлі қызы марапатталады. Қарилова Самал жетекші. Сай атында. Алғыспен Ақпайдысын атындағы нөмір қапқошы орта мектеп оқушы Наурызбай Айтолла марапатталады. Жетекші құрметті тәрбие жасағы. Алғыспен нөмір 92-ші гимназия оқушысы Марат Еркежан Айдос қызы марапатталады. Жетекші құрметті тәрбие жасағы. Құрылғышы мектептің оқушысы Нұрланов Кристина марапатталады. Жетекші Ратникова. Үйілдөмінші жақтың беретін мектептің оқушысы Ахмет Ахмадьянова Айына марапатталады. Жетекші Ахамов Анвар Бендибаев. Енді өзіміз білесіздер, біз орында беріледік, үшінші, екінші, бірінші орын. Бұл сіздер ойлап қалуыңыз мүмкін, бүгінгі ғана нәтижеден сіздер білесіздер, осыдан екі күн бұрын қала бөлім бөлімінің жанынан құрылған әділ қазақ алқасы жұмыс жасаған болады. Сіздердің жұмыстарыңыздың сапасы, жаңағы тақырыптың өзектілігі барлығы тексерілген. Сондықтан бұл екі турдың өткен бірінші тур мен екінші турдың қорытындысымен жаңағы ұпай санын шығарып біз осындай орын белгіледік. Соларды марапаттауға рұқсат етіңіздер. Үшінші дәрежелі дипломмен 153-ші мектеп гимназиясының оқушысы Біләл Хадиша марапатталады. Жетекші Димашова Жұлдыз.
Қазақстан білім беретін орта мектептің оқушысы Көбжанова Алнұр Жарасовна. Рахмет, жалпы еңбек ете. Үшінші дәрежелі дипломмен нөмір 77-ші мектеп балабақшада оқушысы Аманбек Нұрділда Есболатұлы марапатталды. Жүрек сау келіп отырсыз. Екінші дәрежелі дипломмен нөмір 28-ші жалпы білім беретін орта мектептің оқушысы Бақыт Алдияр марапатталды. Жетекшісі Нұрлан Нұрлан Нұрлан. Болашақ елдің азаматтары мен патриоттары. Осындай екінші дәрежелі дипломмен нөмір 23-ші мектеп лицей оқушысы Аманбаева Ақгүл Ерболовна марапатталды. Жетекшісі Бақтияр Ерболов. Бірінші дәрежелі дипломмен нөмір 61-ші жалпы білім беретін орта мектептің оқушысы Мұхамбет Ботажан марапатталды. Жетекші Зарипова Самал Саяжовна. Қолқалымыз үшін рахмет сізге. Екінші есептің бойынша Гүлдара Хакиевна орта шықтыңыз. Я рада представить вам сегодняшних победителей конкурса. В качестве пожелания хочу сказать, что конкурс проходит на очень высоком уровне. Хочу сказать, что ваша работа с годом в год становится все лучше. Единственное пожелание, чтобы вы больше старались использовать какие-то новые идеи. Нам молодое поколение, и нам нужно, чтобы вы привносили что-то в идеи Алаш-Арты, чтобы вы видели новое, чего не увидели до вас предыдущие поколения. Поэтому, пожалуйста, совершайте новые открытия. Пусть каждая ваша работа — это будет вклад, копилку идей Алаш-Арты, чтобы эти идеи не закостенели, а становились все лучше и лучше, чтобы они все более были современными, актуальными. Так, ну и приятный момент. Благодарственное письмо награждается ученице СОЖ номер 61 Лисовская Алина Лакеева Александра, руководитель Пармагомедов Калигет Серикович. Диплом третьей степени награждается ученица 65-й школы Серикова Ализе. Диплом третьей степени ученица третьей гимназии Рыбурова Равина. Диплом третьей степени ученик 41-й школы Базуша Мангильда, руководитель Сиджанова Толданай Газетов. Ученицы 33-й школы Калмогорова Валерия Сергеева Ксения. Руководитель второй степени ученица 36-й школы Мусахали Кундос, руководитель Сергеев Куакал. И победитель нашей секции
школы. Потому что мы поразились, но ваши рассказы нужны нам. Номер 76 мектептің оқушысы Байжанова Гүлкәрім.
пен 81 жылы мектептің оқушысы Қайратова Айымар. Келесі алысқат пен нөмір 18 мектептің оқушысы Елизари. Дәрежеде алысқат пен 19 мектептің оқушысы Шакенова Анай марапатталды. Келесі алысқат пен 103 мектептің оқушысы Алкаева Сара марапатталды. Келесі жүлделі орында 3-ші дәрежелі диплом 91-ші мектептің оқушысы Аюпова Альбина марапатталды. Дәрежелі 3-ші дәрежелі дипломмен 77-ші мектептің оқушысы Басекеева Сая марапатталды. Үшінші дәрежелі дипломмен 27-ші мектептің оқушысы Шарапова Айнұр марапатталды. Шарапова Айнұр марапатталды. 27-ші мектептің. Жақсы, келесі онда 2-ші дәрежелі дипломмен нөмір 28-ші мектептің оқушысы Жансейіпа Байрам арқылы. Келесі 2-ші дәрежелі дипломмен нөмір 76-ші мектептің оқушылары Қарайлым және Бибінар арқылы. Келесі 1-ші дәрежелі дипломмен 41-ші мектептің оқушысы Нәрікбай Нүркен Начинал на фото разговора.